Біздің бүгінгі тақырыбымыз Мағжан Жұмабаев педагогикасына негізделген болатын. Мағжан Жұмабаев ақыл мен дене егіз ұғым екендігін қандай қағидалар арқылы көрсеткендігін мен сіздерге айтып өтейін. Ақыл мен дене қатар дамығанда ғана толыққанды тұлға болып қалыптасады. Одан кейін ойын баланың табиғи дамуының негізі. Жан тәрбиесі мен тән тәрбиесі егіз ұғым, оларды қатар дамыту маңызды деп айтып өткен болатын. Сонымен мен сіздерге бүгін ойындар арқылы дененің және ақылдың қатар дамитындығын көрсетемін. Бүгінгі ойынымыз, ең бірінші ойынымыз ол тақия тастамақ деп аталады. Бұл ойын бізді шапшаң ойлауға үйрететін болады. Бұл ойынның негізгі шарттарына келетін болсақ, қазір ортамыздан бір оқушы шығады, қалғандарымыз көзді жұмып отырамыз. Ол оқушы айналып жүріп, кез келген бір оқушының артына тақияны қойып қоятын болады. Және біз көзімізді ашқаннан кейін тақиясы бар оқушы тұрғанда мен қойған сұрақтарға жауап беретін болады. Ал ортаға қалғандарымыз көзімізді жұмамыз. Мағжанға сұрақ қоямыз, біздің бірінші бүгінгі сұрағымыз қазақтың ұлттық тағамдарының аты. Қазақтың ұлттық тағамдарына бешбармақ, палау, қуырдақ және құрт қазығарда кіреді. Бізде екінші ойын, ол ойын мен код шешу деп аталады. Мына жерге келіп шеңбер құрып тұрамыз. Келіңіз. Қағаздар берілген, және түрлі түсті оюлар берілген. Осы мына жерде тұрып жақтырамыз. Қандай түсті мысалы сары түсті қошқар мүйізді мына жерде тұрған карточканың астындағы сұраққа жауап беретін боламыз. Бұл жердегі түстердің құпиясын айтып өтейін. Қызыл түсті карточкадағылар ол дене жаттығуларына арналған ойындар. Ал екінші жасыл түстегі сұрақтар ол логикалық сұрақтар. Киіз үй мен көп қабатты үйдің ұқсастығы мен айырмашылығын айт. Киіз үй бір жер үй. Көш қонуға ыңғайлы. Ал көп қабатты үй ол көш қону болмайды. Келесі. Қой бағу көрінісі соңында. Бізде сары түс. Қой бағу қалай санайды? Ал қалай бағамыз қойды? Қолына таяқ алып алып, қойларды қайырасың шөуде. Жақсы. Келесі. Келесі ойын бізде көкпар ойыны деп аталады. Бұл жерде сіздерге көк топтағылар шарикті ұстап тұрамыз. Сіздерге көк шарик беріледі. Бірінші топқа және екінші топқа жасыл шариктер беріледі. Мен сіздерге сұрақтар қоятын боламын. Сол сұрақтарға кім бірінші болып жауап берді және дұрыс жауап берді, сол топтағылар өздерінің шариктерін салатын болады. Ал кімнің шаригі көп, сол топ ұтады. Ал бірінші сұрақ ұлттық киімді ата және сипаттайды. Жасыл салынды. Әйелдерге сәукеле, көйлек және сыртынан камзол. Және ерлерге шапан және аяқтарына мәсі. Жақсы, рахмет. Келесі сұрақ. Қазақтың 3 тағамын ата. Мен ғой. Үш тағамға? Ит тамақ, қазығарда, сосын қуырда. Бауырыз көрсетеді. Келесі сұрақ. Ең сүйікті ұлттық тағамның иісін елестет және ол тағам қалай жасалатынын айтып бер.
наурыз көже. Ол бірінші су немесе сүт, сосын үстіне 7 дән дақылдар. Мысалы, мүйіз, арпа, бидай, күріш, тары, соларды салып қайнатады. Және тағы адамдар өзі қалаған затты қосады. Ет, қамыр, және ұзақ сағаттай қайнап пісіп шығады. Жақсы, рахмет. Ал келесі сұрақ. Батыр болғым келеді тақырыбында 3 сөйлем ойлап. Ерлік жасау адамдардың міндеті. Ерлік әр адамның қолынан келе бермейді. Ерлік жасау үшін адам мықты болуы қажет. Жақсы, рахмет қыздар. Келесі сұрақ. Қазақ ауылының күн тәртібін құрастыр. Ал, жақсы. Ауылдарда азанда ертерек тұрып, 6-ларда тұрғаннан кейін көбісінің үйінде сиыр, жылқы дегендей болады. Оларды сауар және ертерек шайларын ішеді. Сабаққа баратын балалары болса сабаққа барады. Және қазақ ауылдарында түскі тамақты ертерек ішеді. Сөйтіп, одан кейін біраз уақыттан кейін 4-тің кезінде тағы шай ішеді. Сосын кешке тамақты да ерте ішеді. Содан кейін қой жайлап, айран пісіп, құрт ірімшік қайнатады. Жақсы, рахмет. Келесі соңғы сұрақ. Домбыра үнін естіген кезде денеңді қалай қимылдатқың келеді? Ал кім? Домбыра ма? Осылай Қазақтың ұлттық биін билегіміз келеді. Жақсы, рахмет. Ендеше қай топтың жеңімпазы? 3-те 3 болып тағы қосымша бір сұрақ қойсаңыз. 3-те 3 болды. Ендеше бізде бұл ойында достық жеңді деп аталады. Келесі ойын бізде сандық ішіндегі сыр деп аталады. Сіздердің алдарыңызда лип болып берілген және де сандық берілген. Осы сандықтың ішінде сіздерге ұлттық аспаптар және де басқа да ұлттық құндылықтардың суреттері берілген. Осы сандыққа қарамаймыз, қолымызға аламыз, қандай сурет түсті, соны апарып, неге жатады, соған жабыстырады. Шаңқобыз. Шаңқобыз, жақсы. Домбыра. Не шықты? Қазы, жақсы, келесі наурыз көже, жақсы. Ал келесі Бауырсақ. жетіген, ал тағы біреу қалды, екеу қалды. Ірімшік. Тағы бір сурет қалды. Не шықты? Дауылпаз. Бізде енді соңғы ойын, ол бізге ортаға 2 оқушы керек. 2 оқушы біздің сабағымызды қорытындылау мақсатында қазір мақал мәтелдер беріледі. Сол мақал мәтелдерді өздерінің құрбыларына іс-қимыл арқылы көрсету керек. Ота шығады. Ал бірінші сымбат оқимыз. Осы мақалды ал көрсетеміз. Еңбек аяты қарным тіленбей. Жақсы, рахмет. Бірден таптық. Келесі.
Ал осымен отыра ғой. Осымен бүгінгі біздің ұлттық ойындарға қатысты сабағымыз аяқталды. Бұл ойындар сіздерге өздеріңіздің патриоттық сезімдеріңізді оятты, және де логикаларыңызды арттырды. Сонымен қатар ақыл және дене еңбегін қатар түрде алып жүруге үйретті деген ойдамын. Сіздерге сабаққа қатысқандарыңыз үшін үлкен алғыс айтамын. Сау болыңыздар.